Далада қара, үйде қызыл, кейін сұр болады. Көмір. Естіп қойғансың ау деймін, иә? Келесі. Қандай жылқы су ішпейді? Шахматтағы, иә, жарайсыңдар. Одан кейін полиция қандай машинаны тоқтатпайды? Айттым ғой, бәрін білесіңдер ғой. Қандай краннан су ішпейді? Дұрыс, молодцы. Қандай темекі зиянсыз? Ой, біледі екен, молодец. Сосын жабық көзбен түс көреміз. Сосын қазанға бірінші не түседі? Көз түседі, иә. Жерден көтеру оңай, лақтыру қиын. Жерден көтеру оңай, лақтыру қатты қиын емес қой. Одан да қиыны бар тағы, шардан да қатты. Лақтыру оңай ғой тасты. Ой, білмейді екен ешқайсысы. Так, лақтыру, жерден көтеру оңай, лақтыру қиын. Құм. М-м. Ауа. Жоқ, ауаны лақтырып көтеріп жүрсің ба, не? Ау. Суды болды ма? Тойдыңдар ма? Болды ма? Подсказканы қалай беремін? Жерден көтеру ма? Жерден, мақта, молодец. Жерден көтеру оңай, лақтыру қиын ғой, иә. Ай, деп қой, 78-де 1 деп қояйын. Енді кім отыр, кім отырып жүреді? Кім отырып жүреді? Қоян. Гусь. Кім отырып жүреді? Жоқ, тыңдаймыз. Кім отырып жүреді? Машинада А? адам ба? Машинада адам ба? Аяқ жолда ба? Андай ғой. Кім? Инвалид дей ма? Кім отырып жүреді? Биліктегі адам. Ау. Биліктегі адам. Биліктегі адам, жоқ. Отырып Кім отырып жүреді? адам ба ол? Кәдімгідей жүреді. Адам. Мен өзім жауап берейін, иә. Шахматист отырып жүре, дұрыс қой. Сен жүр, мен жүр дейді ғой.